Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы ауыл аймақтың дамуына тың серпін берді. Әсіресе оның аясында туған елін қамқорлығын алып, көркеуіне үлес қосқысы келетін атымтай жомарттар жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, биыл Қаратөбе ауданында меценаттардың қатысуымен 40 жоба жүзеге асады деп күтілсе, соның бесеуі Сулыкөл ауылдық округінде. Қалдығайтылық тұрғындар үшін ақ түйенің қарына жарылған күн жұрт асыға күткен спорттық алаң пайдалануға берілді. Сыры кеуі білгермеген су жаңа нысан қаладағыдан кем емес. Жасанды көгал төселіп арнаулы қоршау қағылған. Жоба құны 7 миллион теңге. Бұл осы ауылдың перзенті бүгінде жеке кәсіпкер Айбек Өтеғалиевтің жерлестеріне жасаған тартуы. Әр азаматтың, әр адамның мысалға туып өскен жері бәріне ыстық болады, кім болса да. Ана кіндік қаның тамған жерге теріңді төк деген бір қазақтың жақсы сөзі бар. Жастарға деген бір қолдауым болсын деп өз жағымнан. Сосын мына қазір барлық қазақ елінде жүріп жатыр. Елбасымыздың айтып жатқан мына рухани жаңғыру бағдарламасы жүріп жатыр. Соның да септігі тиіп, мына ойға ой салып. Спорттық алаңның ашылу салтанатына ауылдықтар көп жиналды. Еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін осында. Әсіресе алдыңғылары бек разы. Бұған дейін тақыр жерге доп теуіп үйреніп қалған ауылдың қарадомалақтары енді бос уақыттарын осы аумақта өткізбек. Футбол ойнайтын балаларға өте қуанышты. Бұны салған кісілерге өте рахмет айтамыз. Енді ауылымызда бұндай үлкен алаң ашылғанына халық өте қуанышты деп ойлаймын. Айбектің осы жұмысына, алдағы уақытта өзінің жұмысына сәттілік тілейміз. Осындай азамат ауылда көп болса екен дейміз. Біздің бүлдіршіндер осы балдар осыдан тәрбиеленіп, болашақта спортқа құлшынып, кәдімгі облыстық республикалық жарыстарға қатысса, біздер соған тілекшіміз. Ажарлануына Төлен және Үшана ауылдарының азаматтары да өз үлестерін қосты. Жүректі жандардың көмегімен әрқайсысы 300 мың теңге болатын елді мекендердің кіреберіс төлқұжаты жаңартылды. Елбасы өзі халыққа тағы да жолдау жариялап жатыр. Соның бірінде соңында айтты, келесі жылы жастар жылы деп арналады деді. Мінекей жастардың осындай игі істері әлде де болады, өрісі кеңейеді деп біз сенім білдіреміз. Осылайша елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы ауыл аймақтың түлеуіне түрткі болуда. Туған жерге туыңды тік деген қағиданы берік ұстанған ауылдықтар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта да игі істердің басы қасынан табылуға ниетті.